Жақсы шүкір, өзің қалайсың? Не қылды, короче, концерттің алдындағы не ма, бэкстейдж бе? Жоқ, жанындағы концерттің алдында. В общем, дейтін, концертқа дайындық дейтін, мощный. Сочный. Жанып тұрмыз. Ысы еще. Аламандық емес, Нұрсұлтанда, бейбітшілік және келісім сарайында кешті жетті, короче, жанайын деп тұрып қой. Жарайын деп тұрып қой, короче. Біз бастаймыз қайырлы жергілікті қала тұрғындар, үлкен кіші балалар мен ханымдар мен мырзалар. Біз білетін адамдардан басқа тағы кімдер бар, жоқ шығар деп ойлаймыз, бізді көре алмайтындар. Негізі айтып кетейін, достар, осыған шейін гастроль бойынша Атырау болсын, Ақтау, Орал, 4-5 қаланы мен ойнап келдім. Мәди болған жоқ. Мәдидің орнына. Мәдидің орнына. Ал енді эфир болатын кезде жігіттер Мәдиді пайдаланды. Әділ емес ол? Әділ емес. Көресіздер ме? Мен сахнада осыған байқалады жігіттер. Бірақ мен ренжулімін, эфирге шықпадым деп. Эфирге? Сен зато ютубқа шығасың. Ютубқа. Болды. Жігіттер соңғы дайындығын пысықтауда. Мына жерде міне көріп тұрсыздар, құрметті достар. Мәди менің орныма ойнайын деп жатыр. Мәди, сен менің орныма ойнайын деп жатсың. Олай айтты. Сен менің орныма ойнайын деп жатсың. Енді замена футболда болады, любой жерде замена болады ғой. Мысалы, жоғары жақты саясатты ауысып кетіп жатады. Сөйтіп бір 10 күнге ауыстық енді. Рахмет досым. Бүгін саған сенем бірақ. Менде бір кичік бар. Қандай сен білмейтін. Мен білмейтін. Соны тайыптым. Бірақ меніге де мықты кетпесін. Сахнада бүгін кім сөзін ұмытпады деп қатты қорқасың? Ставка ма? Так, ұмытпайды, бірақ шатыстыратын. Топ 1. Менің ақ құрдасым Мәди Кош. Топ 2. Асылбек Ахметов. Айгерім 1-2 жерде сүрінетін өр. Ботаның андасында прожект түсіп кететін өр. Айыратын мен қойғайын. Құрметті достар, бір сыр айтып кетейін. Концертте бәрінің айтатын сөздерін жаттап алатын Самат қой. Подсказка беріп отырып. Модрич. Алло, мама, естіліп тұр ма? Мен гастроль әр қалаға шыққан сайын, әр сахнаға шыққан сайын уайымдап шығасың ғой. Үлкен жауапкершілік сезініп, бүгін енді Нұрсұлтан қаласында одан да қатты жауапкершілік сезініп отырмыз. Өйткені эфир жылаған келіп отыр ма бірдеңеге сонда? Маманы сағынып отырмын да, енді сондай бірдеңесі. Бізді қолдап көрермен болып, қашанда бізді қолдау көрсететін өзіміздің Назар Аудар театрының көрермендеріне ерекше алғысымызды білдіреміз. Басқара алмай жігіт басқара алмай. Мына жердің барлығын фык-фык. Енді біз полный көрсетпейміз, құрметті достар. Өйткені полный материал бұл ютубқа жүктеледі. Сондықтан да бізбен бірге болыңыздар. Көп көрермендер сахнаның несін ғана көреді ғой, сахнаны ғана көреді ғой, артында не болатқанын білмейді. Артында осы мынандай реквизиттер, торт, сорт. Мынандай жігіттер бізге бүгін реквизиттерге көмектеседі. Жігіттер, рахмет сендерге, от души. Бүгін Назар Аудар концертінде дастарханда тұратын топ заттар, короче. Өйткені байқайсыздар ма, Назар Аудар сол КВН-нің кезінен бастап сахнада әке-шеше, ата-ана, дастархан деген нәрсені көп ойнайды. Мынау соның реквизиттері тұр. Сендер ойламаңдар, Назар Аудар тарап кетті деп. Просто карантин болып қалды, біздер тараған жоқпыз. Алла қаласа біздер тарамаймыз. Біз WhatsApp-тамыз ғой, группадамыз ғой. Сол ғой, біліп отырсың ғой. Орыс қой.
құрметті достар, сіздерге көп рахмет. Осы арқылы айтып жіберейін. Достар, сіздерге бізді қолдаңыздар, каналға тіркеліңіздер, комментарий жазып отырыңыздар. Трендке шығарып жіберейік енді осы выпускты, да? Ну, давайте, ребят. Өзі емес пе конкретно кредитке 700 мыңға деген телефон алып тағын дұрыс па? Мен сен, ойбай, сен әйелін танымайды екенсің. Рахмет, осы үйге енді аяғымды аттап бассам, Ол той болатын болса. еркек 4 қатын алуға болады, түсіндің ба? Ауада зонтикпен ұшып бара жатырмын да сымбат балконға түсемін. Мынау жастар, біздің Даниярде Мәдикөш деген бала бар ғой. Кім деген? Мәдикөш. Жәрішке. Берсіше сөйлесін. Бұршаққан. Сол текст. Егер де менің қолымнан келетін болса, сен үшін арнайлап Нұрсұлтанның қақ ортасынан үлкен бір ескерткіш орнатар едім. Аттең, бірақ ол қиын. Ойба. Ютубтан бірдеңе көрсе ме? Көрсе ме? Онда, так, осы біздің 25 жыл көрсететінің бе, біз үйге қонаққа келесің. Түсіндір ме? Шай дайындап қоям. Ішпей келші. Бірге қараймыз. Таза шаншар болыппыз ғой. Алдарыңыз қой. Кесу үшін, есу үшін. Қайрат бар ма ғой? Бар ғой таулады ол келіп. Рахмет, осы 25 жылдық деп. Сөндірсе мына, тарсылатпай. Кім балашы мынау?